Туғаннан дара бөлегім менің, жоқ сендей бала бөбегім менің, мөлдіреп. Сәлем, менің сүйікті әкешім мен анашым. Мен сіздердің махаббаттарыңыздан жаралған кішкентай бақытпын. Кішкентай болсам да, үлкен қуаныш сыйлайтыныма сенімдімін. Анашым, сіз әлемдегі ең сұлу, асыл жансыз. Менің әкем мені қатты жақсы көреді. Күнде жұмыстан кейін келіп, анамның ішін ұстап, менімен қауышқан күнді қатты күтетін айтады. Менің әкем нағыз ер азамат. Оның жүрегі кең, мейірімді, қамқор екенін сеземін. Мен сіздерді қатты жақсы көремін. Сіздермен әлі көріспесем де, ең бақытты сәби мен болатыныма сенімдімін. Сәлеммен, болашақ. Қызым менің.